табиғат күрт құбылды. Атам заманнан құм кешіп жүрген біріккен араб әмірліктерін су басты. Жайғана су басқан жоқ, алапат тасқын жүріп көлікке дейін ағызып әкетіп жатыр. Жейінде Дубайға барғыш ел енді қашып әлек. Әлем елдерінің су тасқыны ғана емес, құрғақшылықта қыспақ қалып тұр, тіпті батыс Балқанда көктемде қар жауды. Кезек Шартара байдарына келді. Қайырлы таң, Ернат. Жалпы не себепті мұндай бұрын соңда болмаған табиғи құбылыстар жиі қайталанып жатыр? Қайырлы таң, әріптестер. Бұған бір ауыздан климаттың өзгеруі деп жауап беру қазір әдетке айналды. Бұл шынымен солай, бірақ сонда да көптеген адамдар ғаламдық жылынуға аса мән беріп отырған жоқ. Өзекті тақырыпта Шартарапта сабақтаймын. Қазір бүкіл жерді су басып жатыр. Адамзат мекендейтін құрлықтың бесеуінде де тасқын. Біріккен араб әмірліктеріндегі шөл көлге айналды. Дубайда кейінгі 24 сағатта 254 миллиметр жаңбыр жауған. 12 жолағы бар Шейх Заид даңғылы толығымен су астында қалды. Елде тасқын салдарынан бір адам көз жұмды деген ақпарат бар. Мен осы Дубайда туып өстім. Елде осынша көлемде жаңбыр жауған өмір көрген емеспін. Топан су басып жатқан сияқты, біздің ел тасқынға мүлде дайын болмай шықты. Суағарлар еш жұмыс істемейді. Судың деңгейі көтерілгеннің үстіне көтеріліп жатыр. Үш көлігімде жүргізуге жарамсыз болып қалды. Электр жарығы да үзілді. Бәрі кетіп жатыр. Елден кетпеске амал жоқ. Дубайдағы халықаралық әуежай жолаушыға лық толы. Бірақ адамдар тәулік бойы ұша алатын емес. Өйткен әуежайды да су басқан. Оманда тасқыннан көз жұмғандар саны 20 адамға жетті. Билік 1000-нан астам тұрғынды уақытша паналайтын орынға көшірген. Мемлекеттік мекемелер мен мектептер жұмысын тоқтатты. Сауда Арабиясы мен Бахрейнда да жаңбыр құйып тұр. Иранның оңтүстік шығыс аймағы су астында қалды. Баспанасынан айырылған мыңдаған халық босып кетті. Барлық жолдармен жүру мүмкін емес. Адамдардың күні арқан мен қайыққа қарап қалды. Ең қиыны аймақтарға ауыз су жетіспей жатыр. Қалың су Йеменді де ектеп алды. Аден шығанағының жағасында орналасқан 200 мыңға жуық халқы бар Мукалла қаласын су шайып лай басты. Метеорологтар жаңа леппен жаңбыр жауып тасқын күшейеді деп ескертті. Көршілерімізде күндіз күлкі түнде ұйқыдан айырылды. Қорған аймағында 300-ден астам үйді су шайып кеткен. Тасқын барлық бөгетті бұзып, елді мекендер тұтас су астында қалып жатыр. Осындай қиын жағдай Түмен облысында да қалыптасқан. Билік тұрғындарды шұғыл көшіріп әлекке түсті. Қытай билігі де халықты дереу көшіруге кірісті. Елдің оңтүстігіндегі Гуандун провинциясында күшті дауыл тұрып, қатты нөсермен бұршақ жауып жатыр. Метеорологтар жаңбыр әлі 2 күн бойы толассыз құяды дейді. Климаттың өзгеруі, ғаламдық жылыну және олардың себеп салдар кейінгі 10 жылда жаһандағы басты тақырыпқа айналды. Ғалымдар аптап ыстық су тасқыны, құрғақшылық дауыл сияқты экстремал күн райы құбылыстарына айрықша көңіл бөлетін болды. Қазба отын парник газды ұлғайтып жер шарын қыздырып жатыр. Дубай әуежайы су астында қалды. Оман тасқын құрсауында. Танзания тұрғындарда белуардан су кешіп жүр. Ал Колумбияны керісінше қуаңшылық жайлап алған. Балкан түбегінде көктемде қар жауды. Бүкіл аумақты экстремал күн райы қыспаққа алып тұр. Ғалымдар климаттың өзгерісін енді тоқтата алмаймыз. Бұған тек бейімделуіміз қажет дейді. Олардың айтуынша су басқан жерлерді су баса береді. Құрғаған жерлер құрғаған үстіне құрғай береді. Тасқын шайған елдердің көптігі сондай жер жаһанды топан су басып жатқанда елестейді. Қазір су тасқыны әлемдегі ең өзекті мәселеге айналды. Жаратқан жеңілдігін берсін дейміз. Мендегі ақпарат осымен тәмәм. Сөз сіздерде, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз.